Жайық суы мөлшерден артық көтерлесе, жайылмаға жақын орналасқан елді мекендерге қауіп төнуі мүмкін. Сондықтан қазір қала іргесіндегі Жылай және Байқоныс ауылдарында тасқынның алдын алу жұмыстары күшейтілді. Арна тілшісі Динара Жұмабекқызы оқиға орнында болып, жергілікті тұрғындармен тілдесіп қайтты. Әлеуметтік желіде тараған мына бейне жазбада өзен суы қатты ағыспен Жылаев жаққа жайылып жатқаны туралы айтылады. Жағдайды білмек болып дереу Жылаев ауылына аттандық. Су жолды жырып өтіп, ауылдың іргесіне жақындап қалған. Ауыл тұрғындары соңғы 10-15 жыл көлемінде мына сайға бұлайша су жиналмағанын айтады. Ал мынау бір түнде қалыптасқан жағдай, көріп тұрғаныңыздай су әлі келіп жатыр. Ал тұрғын үйлер мына жерге жақын орналасқан. Сондықтан тұрғындар қауіптің алдын алу қажеттігін айтып дабыл қағуда. Кеше қарағанда су болған жоқ мына жерде, шамалы қала болды. Сосын ма тәртін өзі жұмысқа кетіп атырғанда қарап едім, өзі су толып атыр. Сосын акиматқа барып айттық, осылай-осылай деп. Акимат айтты, жиналайық деді. Ну, сосын енді келіп жиналып тұрмыз. Енді үйде деген құттай сәбилер бар, балдар бар енді қауіп деген. Не, қатерсіз, тілсіз жау деген су деген. Облыс орталығына жапсарлас жатқан Жылаев ауылында 2000 жарымға жоқ тұрғын бар. Жайық арнасынан асса, 435 аула су астында қалуы мүмкін. Қазір қауіпті учаскелер анықталып, бөгеттер тұрғызылуда. Жайықты көтерілуіне байланысты осы су бізге қарай келе отыр. Түнде жалпы уже біздің сайға мысалы су келе бастады. Сондықтан таңертең сол жеке кәсіпкерлерге бәріне хабарласып, айтып, жағдайымызды техниканы алып, бүгін таңда екі-үш жерде біздерде жерлеріміз бар, қай жерде су өтуі мүмкін, сондықтан сол жерге қазіргі уақытта біздер сол топырақта келе бастадық. Бұл Жайық өзенінің Байқоныс ауылы тұсындағы жайылмасы. Көріп тұрғаныңыздай су бұл жерде де көтеріліп жатыр. Әзірге қауіпті деп саналатын аумақта барлығы 100-ге жоқ аула орналасқан. Қамданған қапы қалмас деген қағидаға сүйенген ауыл тұрғындары осыдан 4 күн бұрын жағалауды бекіту жұмыстарына кірісіп кеткен. Соңғы тәулікте ағын су бірнеше үйдің бақшасына кіріп үлгерген. Әзірге қора жайлар мен үйлерді шайған жоқ, бірақ су тез жайылып жатыр дейді тұрғындар. Бұл бір тәулік ішінде келген су тез келіп жатыр. 50 жылға жуық осы жерде тұрамын. Бұған дейін үйімді екі рет су шайды. Бұл жолы қалай болар екен деп уайымдап отырмын. Қазір ауыл тұрғындары түгел тасқынға тосқын болуға жұмылған. Байқоныстықтарға Оралдағы мекеме ұйым қызметкерлері мен еріктілер қолғабыс етуде. Набережный көшесіне қазіргі таңда 100 шақты үйге қорасын артына су келіп тұр. Осыдан 4 күн бұрын осы жерде қоршау жұмыстары, қапшықпен қаптау жұмыстары және де басқа жерлерде дамба қою, экскаватормен дамба қою жұмыстары басталған болатын. Бүгінгі күнде 8000-ға жуық қапшықпен осы жердегі 10 шақты үйдің ауласына қапшықпен қоршалды. Ары қарай қоршау жұмыстары жалғасуын тауып отыр. Қазір қос ауылда да жағдай тұрақты, десе де жұртшылық жайыққа қарап елеңдеп отыр. Өзен арнасынан күрт асса, жайылма бойындағы аулаларда ахуал қиындауы мүмкін. Динара Жұмабекқызы, Әділбек Исақов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық, ақпарат.